Бүгінгі күні мемлекеттік тұрғын үй қорынан тұрғын үй алуға кезегінде 13954 отбасы тұр. Соның ішінде 1-2 топтағы мүгедектігі бар адам мен 1273 мүгедек балалары бар, немесе оларды тәрбиелеуші отбасылары 553 жетім балалар, немесе ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалар. 1798 көп балалы отбасылар саны 1499 отбасы үй кезегінде тұруда. Қаламыз бойынша қазіргі таңда үй кезегінде тұрған отбасыларға басқа жылдармен салыстырғанда былтырнан бастап пәтер кілтін табыстап өз үйіне кіріп жатқан азаматтардың саны артуда. Оған дәлел бүгінгі 21-дей отбасыға бір мезетте берілген пәтер кілті айқын дәлел болмақ. Семейліктер бүгін міне тағы біз бір жақсы бір жайттың куәгері болып отырмыз. Өздеріңіз білетіңіздей, осы жылы бізде 190-нан астам осы кілт беріліп жатыр. Оның ішінде 120-дің кілтін осы жылы ғана осы кенттің ортасынан беріп жатырмыз. Сондықтан да мынау жаңадан кілт алып жатқан азаматтардың қонысы құтты болсын деймін. Ары қарай да барлықтарын енді өздеріңіз білесіздер, 14,000 бізде отбасы негізі осы кезекте тұр. Сол 14,000 отбасы әрбіреуіне осындай қызыққа келелеуіне нәсіп етсін деп тілейміз. Енді президентіміздің тапсырмасымен, облыс әкімінің қолдауымен мынау арендалық үй дейді ғой, соны осы бүгін мердігер ұйымдар бүгіннің өзінде 20 үйді бітіріп қазір міне тапсырғалы отырмыз. Алдағы қараша уақытында 26 отбасына баспана тапсыру тағы да жоспарлануда. Айта кетейік, қолға алынған құрылыс жұмысы алдағы уақытта өз жалғасын таппақ, деп атап өтті Қайырлы Қасенов. Бұл үйлер 85 квадрат метрден, 85 шаршы метрден бір үйдің, енді 3 комнаталы үй. Бұл үйдің жаңағыдай ішінде санузелі бәрі бар, ыстық су, суық суы қойылған. Сыртында жағатын пеші ұзақ жанатын жаңағыдай российский пеш, ұзақ жанатын пештен. Содан кейін бұның стенің қалыңдығы бұл жерде газоблогымыз өзі 30, одан кейін 10 сантиметр утеплителіміз бар. Және де сыртында Семейдің силикатный заводтың силикаты бар. Газоблог, автоклавный газоблог Семей құрылыс заводынікі. Төбесінде жаңағыдай төбесі астында натяжный потолокпен істелінген, оның астында теплозащита бар, теплозащитадан кейін минвата салынған, оның кейін барып үстінде ветрозащита бар. Енді бұл үйдің іргесі мықты, шыққытты үй болады деген сенімдеміз. Сондай-ақ Семей қаласы бойынша үй кезегінде 13,000-нан астам қала тұрғындары тіркелген. Осыған орай Қарағайлы ықшам ауданында бюджетті көп қабатты тұрғын үйдің құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Сондай-ақ биыл жыл соңына дейін 200-ге жуық әлеуметтік осал және көп балалы отбасыларға үй табыстау жоспарлануда. Отбасыларды тұрғын үймен қолдаудың кешенді моделі жалғасатын болады. 4 баланың анасымын. Мен өзі осы үйді күткеніме 4 жыл болды. Енді үй жақсы. Мен бұдан арғы жылы мен ағам алған, кейін көшеде, енді осы көшені мен алып тұрмын. Мен үй жақсы. Ең бастысы әкімге рахмет айтамын. Үйлі болғанда, квартирада жүрген үй жақсы. Үйді болғанымызға қуаныштымын. Енді кілт алған кісілерге үйлері қайырлы болсын, дендері сау болсын, бала шағаның қызығын көрсін, жұмыстарының жемісті болсын. Айтулы тұрғын үйлер сатып алу құқығынсыз жалдамалы тұрғын үйлер болып табылады. Яғни жаңа қоныс иелері бұрынғы пәтерлеріне төлеген бағадан әлдеқайда төмен қолжетімді бағада ай сайын тиісті жалдау ақысын төлеп отыратын болады. Сондай-ақ сатып алу құқығынсыз берілген арендалық үйде көп балалы отбасылардың мүшелері ғана, яғни әке шешесі мен балалары ғана тіркеуде тұрып өмір сүруі тиіс. Басқа туысқандары, бөтен адамдар тұра алмайды. Балалары 18 жасқа толып кетіп, олар көп балалы отбасы статусына айрылса да, олардан ешкім үйді тартып ала алмайды. Бұл сатып алу құқығынсыз жалға берілетін үй болғандықтан өздері жеке үй алғанша тұра беретін болады. Аяулым Рахымжан, Ерсет Қасенбай, Арлан Исаков, Арнайты вокалды телеарнасы.